Ханымдар мен мырзалар келесі жекпе-жек супер жеңіл салмақта өтеді. Ladies and gentlemen, the next fight in strawweight division. Introducing, fighting out of the blue corner. His professional record. 3 wins, 1 loss, stands 174 centimeters tall his way, 53.5 kilograms, fighting out of Baku, Azerbaijan, поприветствуйте, Zafar Абдурахмадов! Көрсетілімнің бас демеушісі OneXBet букмекерлік кеңсесі. Жоғары коэффициенттер, жылдам төлемдер. Промокодын теріп, жоғары бонустарға ие болыңыздар. Промокод сілтемесі бірінші комментке қарастырылған. Тіркеліңізде сыйлығыңызға ие болыңыз. Және олан қарсыласа алаңның қызыл бұрша. His opponent fighting out of the red corner. His professional record 2 wins. Stands 162 centimeters tall his way. 53.5 kilograms. Fighting out of Астана, Қазақстан. Қарсылыңыздар. Бекжан Хантер Әбілқасым. Рефери Манап Кабдиев. Орта. Мені мұқияттандаймыз, ережені білесің, елі ережені бұзбаймыз. Қолымасамыз, сәтілік. Зафардың параметрі керемет екен. Метр 74 бойы, 53 кг салмақта бұл. Және бұл салмақ үшін, нау, физикалық дене бітімі өзіңіз айтқанда, ерекше. Бұл аталмыш жауынгер үшін өте үлкен бір жақсы басымдық болатыны сөзсіз. Бастадық. Да, мінекей. Бірден. Зафар кикбокстан әлем кубогының чемпионы екен. Осындай атақтың иесі. Әмбилап. Жекпе-жек түрі бойынша әлем чемпионы. Муайтайдан Әзірбайжан чемпион дегенде бағана атақтарын тізіп айта кеттік. Енді бұл айтқанда екі жауынгердің халықаралық деңгейдегі класы, дәрежесі бір-біріне сай, лайықты тартысты бір айқас көруіміз керек. Және міне Рахманов қашықтық өте жақсы тауда. Лоу кейк Әбілқасым жақтан. Бекжан алға ұмтылыс жасап бірінші нөмірмен қимылдау үстінде. Байқасаңыз, Абдурахманов екінші нөмірмен қимылдау үшін деп шешкен сыңайлы. Қалыпты лоу кейк соққылар. Ой, қандай! Керемет, керемет соққылар. Шайотында жақ кетті және тіземен. Абылқасы тұрға олмайды, жұмысты көрек. Бекжан бір орында бұл айтып қалса. Лапкекте қатты өтіп кетті, көріңіз бұл. Алдың аяғына әсіретті. Бұл үлкен сынақ болады Абылқасы үшін. Әзірбайжандық байтырдың аяғы алысығандай. Екі жауынгердің істейді. Өтті! Макдаун бар! Ол қолмен тіке соққан соқсы Абылқасым. Өткетті. Абдурахманов жанкүйер жүр, титул салып қолдау білдіруде. Абдурахмановтың қателігі бола ма бұл? Әлде қалай? Абылқасым мүмкіндік берген жоқ, тейкдаун орындауға. Тоқтатпау керек, тоқтатпау керек. Керек, керек. Тағда лоу кик. Енді тіземен екі тарап бір-бірін осындай бір соққының салмағымен ағайқастың нүктесін қойыңызды келеп сияқты. Сол қолы тамаша иек тұстан жарқ етті Абылқасымның. Қарсылас енді жасқана бастаған сыңайлы шегіне жүріп. Хантердің
Жанкир жұрттың айзын қандыратын соққылары қарсыластың бауыр бір тұсынан бірнеше ауыр жұдырғын жұмса бүлгерді. Қазір әр соққыда күш салуда тамаша Мүлекей Абдуррахманов бағана айыл жимай түбілісіп жатыр еді, қазір енді амал жоқ. Да, позицияның ауысқан сәті енді азербайжандық байтыр қаншалық жемісті қимылдай алады жоқ. Аяққа емінер күн шаршады ғой деймін кішкене азербайжан спортшысы. Байқасаңыз Абылқасымның жанында Абдурахмановтың шабуылдары көбінесе жинақы емес соққылары, ауа қармап жатқан, ауаға жұтсап жатқан шабуылдар өте көп. Және Абылқасым қазір қарсыласқа көтеріп тамаша слэм бар. Шығарып жанына шығу керек. Абдурахманов қазір бір қолын істен шығарды. Жоқ, оңай. Асықпау керек, асықпау керек. 40 секундтай уақыт бар. Раундтың түйінделуіне. Иә, Кеннеди жармасты аяққа. Абылқасым. Басын бұққан қалпы. Алға сәт сайын. Күшеніп жатыр, күшеніп соғып жатыр да. Иә, жаңа осы жерде жатқан сәтінде қаншама ауыр соққыны күшеніп біраз күшін сарп еткені бар Бекжанның. Иә, саңғы енді мына раундта қандай жекпе-жек, мен өзім комментарий бергім ұмытып кеттің ғой, мына жекпе-жекті қараймын деп. Соққылар енді жігіттер шапшаң бастады, жылдан бастап кетті жекпе-жектерін. Кішкене өзіңіз көрдіңіз, соңында шаршап қалды балалар. Енді айта кету керек, соққысы өте мықты, басынан бастап әзербайжан спортшысы өте шапшаң бастады. Мына аяқпен де қолмен де Бекжан бойы кішкентай болғаннан кейін кішкене қимылдау керек, қимылдап жұмыс істеу керек, кішкене қатай жұмыс істейді. Мынандай осы ана амплитуда мынандай бросок айтамын ғой, бросоктарда кішкене ондайды азайту керек, күш көп алып кетеді деп осындай балдарға да айтатыны сол ғой. Бұған дейінгі осы жекпе-жегінде Зафар Абдурахманов Ник Каландадзе есімді қарсыласын ұтқан болатын. Тамаша әдістердің бірімен 23 жылы. Тұрмау керек, тұрмау керек. Иә, айқас басталды. Зафар Абдурахманов Бекжан Абылқасым қашпашы істен тұру керек, тұру керек. Иә, азербайжандық жауынгер қазір енді күреске қарай иек артуда, айқасты партерде жалғастыруды көздейді. Бекжанның ту сыртына шығып алғандықтан да осы позицияны оңтайлы пайдаланып өз ойындағы шабуылын өрістетіп алып кеткісі келеді. Тамаша аударып тастаған сәті Бекжанның. Әзербайжандық жауынгердің партиде жатса да аяқ қолы өте қауіпті екен, байқасаңыз. Иә, осындай дәл ауыр соққылар қазір. Зафар шынтақ кетті, жанына шығу керек, жанына. Мынандай ауыр соққыларды Абдурахманов қалай көтеріп жатыр? Сөзсіз шынтақпен Бекжан. Қағы не болды?
қандай бір ескерту жасылады екен. Иә. Қандай ескерту? Иә, қайтадан дәл позицияға келді. Айқас әрі қарай жалғасады. Ижан Абылқасым ең алғаш рет Майза 54 турнирінде кәсіпқой рингте кәсіпқой айқасын өткізіп, Мұхамеджан Камилджановты бірінші раундта тізе бүктір. Бұдан кейін Майза 60 турнирінде Дәурен Мұхамедияровты ұпайсанмен ұтқан болатын. Сондай текетіреске толы айқастан кейін міне Абылқасым араға көп уақыт салмай қайтадан сүзгішке шыққаны да міне астаналық талантты жауынгер қатты бүгін міне шынтақпен қазір айқасты аяқтайтын жақсы мүмкіндігін көрсетті. Өзінші өзі иә Хантер жауапсыз бірнеше соққы айқас аяқталады ма жоқ запар берілетін емес әзірге. Абдурахманов бір қолын істен шығарды. Абылқасым қарсыласты. Иә, жауапсыз соққы. Бұл позициядан кейін әзірбайжандық жауынгер үшін өте қиын болмақ. Қазір мына не болды, тоқтатып жатыр. Жауапсыз соққылар. Бірақ тағы бір ұмтылыс жасады Заппар. Мынау не деген төзімділік сағыны әзірбайжандық жауынгердің тарапынан. Шынтақ кетіп жатыр қатты. Қазір қорған баса тоқтатады төреші. Иә, бұл енді Бекжан Абылқасымның орындауындағы бір сарынды жекпе-жек болып кетті. Сау керек, жері көрмейді, жанына шығу керек. Заппар Абдурахманов шыдас берді. Анандай жауапсыз соққылар келді. Аттан тағы да иектің астынан сол қолы міне тұрып қалды бір орында. Әй, Әзірбайжан жаңғыр. Тоқтату керек, тоқтату керек. Соққыңды оңай көтеррен деп тұрған сәтінде. Жоқ, бітті. Бұны неліктен нокаут деді ғой. Иә. Неліктен тоқтатты деген сұрақ. The ladies and gentlemen, referee Manap Kabdiev, halt is in 3 minutes 55 seconds of round number 2. Winner by TKO, fighter of the red corner, Bekzhan!